Қарағанды облысының Қарқаралы ауданында 100 мың гектарға жуық ауылшаруашылық жері ұзақ жылдар бойы игерілмей келген. Төрт түлік үшін шырайлы, егістікке қолайлы алқаптардың көбі ықпалды адамдардың еншісінде болған. Енді оны сот арқылы мемлекет меншігіне қайтарып, мұқтаж шаруаларға үлестіру керек. Алайда оған кедергі көп. Қазір қай ауылға барсаңыз да жер мәселесі күйіп тұр. Егістік, шабындық, жайылымдық жерлердің көбі ықпалды адамдардың үлкен шаруашылықтардың қарамағына өтіп кеткен. Алайда мына егістік алқабы сияқты көбі бос жатыр. Есесіне ауылда ұлтарақта жерге қол жеткізе алмай жүрген азаматтар өте көп. Бүркіт ауылының тұрғыны Ақылбек Қарамұрзин 2017 жылы шаруа қожалығын ашқан. Бүгінде 220 гектар жерге арпа егеді. Енді егістік алқабын одан әрі кеңейтіп шаруашылығын дамытайын десе, елді мекен маңында бос жатқан жер жоқ. Барлығын құрғы ұзындар бөліп алған. Алайда қазір құнарлы жерлер қурап бос жатыр деп қынжылады фермер. Округта жер жоқ, үлкен хозяйстволар бар мында. 13-15 мың гектар жерге дейін уже 5-6 жыл болды. Даже одан да көп асып кеткен де шығар. Қолданылмай жатқан. 1000 гектар, 1500 гектар ғана салат, а қалған жерлері мысалы қолданылмайды. Шөп басып жатыр. Алайық десек, оқсылар тапсырмайды мысалы. Бүгінгі күні Қарқаралы ауданындағы 808 шаруа қожалығының иелігінде 1 миллион 700 мың гектар жер бар. Олардың қаншасы жерді мақсатты пайдаланып отырғанын анықтау әзірге мүмкін болмай тұр. Жер бөлімінің мамандары тексерейін десе, мораторий жарияланған. Оның үстіне біраз жер телімі банктерге кепілге қойылып кетіпті. Мысалы Қоян селолық округінде Жайма шаруа қожалығында бүгінгі 53 мың гектар кепілдікке қойылып, ол шаруашылық нақты жұмыс жасап тұрған жоқ. Оқсы Павлодар облысының азаматы почта арқылы жаңа тиісті құжаттарымыз жіберіп отырмыз. Бірақ оқсының бүгінгі ешқандай жауап жоқ. Енді сырттан келген ықпалды адамдар жер ала алмайды. Себебі биыл тиісті заңға өзгеріс енгізілді. Байқау жарияланса, жеңімпаздарды анықтайтын кезде жергілікті қатысушыға басымдық беріледі. Көктас ауылындағы Нұрбол Латипов осы жаңа заңның жемісін көріп отыр. Малдың басы өсіп атқаннан кейін конкурсқа түсіп, құжаттарымызды тапсырып, заңды түрде сол жер бөлімі тапсырғаннан кейін сол малдың мөлшеріне қарай жер бөлінді. 3250 гектар сол көлдің жағасында. Жыл басынан бері аудандағы 97 мың гектар жерге байқау жарияланып, оны жергілікті 56 шаруа қожалығы жеңіп алған. Ал 9 адам игерілмей жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтарған. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.